Ұлыбританияда декреттік демалыс небәрі бір жыл, ал әлеуметтік төлемдер 9 айға ғана төленеді. Қымбатшылық қысқан заманда ол ақша дымға жетпей, сондықтан әйелдердің көпшілігі жаңа туған сәбиін қолына алып, жұмысқа ерте қосылуға мәжбүр. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Марина Бекенова тарқатсын. Ұлыбританияда бүгінде бала туу тұрмақ, жан бағу қиын. Азық-түлік қымбат, жылу мен жарықтың бағасы аспандап тұр. Сондықтан декреттік демалыстағы аналар жұмысқа шығуға мәжбүр, өйткені жәрдемақы жетпейді. Зерттеуге қатысқан әрбір 10-шы әйел босанғаннан кейін 4 айдан соң жұмысқа қайта оралғандарын айтады. Уақытынан бұрын жұмысқа қосылдық. Балаға күтуші жалдау немесе балабақшаға беру өте қымбат. Кішкентайымызды өзімізбен бірге кеңсеге апарамыз. Декретке шыққан кезде әйелдердің орташа апталық табысының 90%-ы 9 айғана төленеді. Бұл сомадан салық ұсталады. Бір жолғы жәрдемақы болса да жоқ. Аналардың жұмысқа ерте қосылып кетуінің себебі де осында. Басқа бай елдермен салыстырғанда біз артта келеміз. Ақыштың жағдайы тіпті сорақы. Еуропалық елдерде әйелдерге жалақысының 100%-ын төлеп береді. Осыған қарап ой қорыта беруге болады. Заңмен белгіленген декреттік төлемді көбейтуді талап еткендер петиция жариялады. Биліктегілер өтініштерін қанағаттандырмады. Кедейшіліктің кесірінен жас аналар мен балалардың тәні мен жаны сыр бере бастаған. Нәтижесінде нәрестелер өлі туылып, шетінеп кеткендер көп. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания.